жаһаннан бірер хабар ақш конгресінің өкілдер палатасы ұйғырлар мен өзге де мұсылмандарды қудалағаны құдаға, үшін қытайдың қатаң айыптауға үндейтін заңды басым дауыспен мақылдады. дәлірек айтсақ бұл құжат шыңжаң компартиясының хатшысы чэн куан санкция жариялауға және осы аймақ тұрғындарын аңдуға қолданылатын технология сатуды тоқтатуға шақыра. ұйғыр заң демократтар бақылауындағы палатада төрт жет адам қолдап біреу ғана оған қарсы дауыс берген әлем ақпарат құралдарының мәліметінше шыңжаңда лагерлерге бір миллиондай мұсылман қамалған алайда қытай үкіметі ол мекемелерді кәсіпке үйрететін және терроризм мен радикализмнен бас орталықтар деп атап отыр сонымен қатар ресми бейжің америка конгресі қабылдаған заңды қытайға жасалған қасақана шабу және елдің ішкі істеріне араласу деп сипаттады